Мен Нуб және де Нубик достар, мен қасымда Нубик. Бүгін біздің екі нубтың өмірі. Ал ендеше біз видеоға кеттік. Достар, біз енді видеомызды жалғастырамыз. Ал кеттік. Ей, Нуб, анау кім? Біреу келген ба, не? Кетші, Нуб, ағай. Ай, балалар. Не болды? Ағатай, сәлеметсің. Сендер біраз сатып алғыларың келе ма? Иә, иә. Кетші. Ей, кет, Нубик. Қуасың ба, сенің басың ма? Сен кет. Мен тұрам. А, иә, сатып алғымыз керек. Ей, сатып алғымыз керек. Мен жарайсыңдар, мені үш айтқанымды орындау керексіңдер. Қандай, қандай, қандай? Ай, екі, ай, үшу, үшу. Қандай бірінші тапсырма қандай? Барасыңдар да ана кездегі зомбидің, ей, зомбидің үйіне барасыңдар да. Ей, баласың, ұра бермеші. Зомбидің үйіне барасыңдар да, сол зомбиларды өлтіру керексіңдер. Бірінші тапсырма ма? Кет, Райан, тоқта, тыныш, тыныш. Ну, ну, тоқта. О, о, мынау не? Ұратын ба былай? Метис, метис. Ну, кішкене не ол? Алаш, нәсіме кетіп жүр зомбилар. Қане. Ой, черт, ай, кет. Кетіңдер, кетіңдер. Кетіңдер, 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 кетіңдер. Кетіңдер, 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 кетіңдер. Я қалай шығамыз? Ай, мен білемін, қара, лайфхак. Лайфхак білемін мен. Жүр, шығып кеттік. Көрдің бе қандай лайфхак? Мен десем лайфхактың бәрін. Сандықтан, ей, меші. Біз сіздің бір айтқан сөзіңізді орындадық, бірінші тапсырмамызды. Жарайсыңдар. Енді ана подвалдағы менің тапсырмамды орындайсыңдар. Қай подвал? Мынау ма? Мынау. Сонда бұдан не істеуіміз керек? Барасыңдар да қайтадан қайтып келесіңдер сол. Неше рет? 5 рет. Жарайды. Ну, 5 рет айналамыз. Ой, Нубик, күйдің, күйдің шық. Нуб. Жоқ. Shiftпен отыруға бола ма? Болмайды. Жарайды, чай, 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 чай. Şu 5 рет өтуіміз керек қой. Бірінші рет өттім мен, достар. Бірінші рет өттім. Нубик болсам да қолымнан келеді екен. Екінші рет өттім. Нуб қарашы, нуб сен мен проны. А, жоқ, проны алмаз жақсы өтті. Бірақ итеріп жүрмін бір. Неше рет айна көріп? 5 рет мен екінші кругын жасадым. Қара, қойса емесің ғой. Үшінші круг. Ей, черт. Кет бар. Черт деген сөзді продан үйрене алған. Черт айттым ғой, черт деп. Сен продан үйрене алған сөз. Продан. Көтім, а, көтім, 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 а, қорқам. Ей, черт, ей, ей, кет. Шеттен отыра беремін. Төртінші. Мен де Бесінші. Ағай. Ошаған мен бесінші кругымды айналдым. Ағай. Бар, Нуб, сені айнал енді бар, Нубик. Жүгір, жүгіріп кетейін. Ма? Енді үшінші айтты. Жарайды, Нуб, Нуб, жүр, шықшы. Шықшы, Нуб, байқа. Ағатай, ағай, енді Ағай, енді сенде бар ғой. Үшінші сөзің қандай? Менің үйімнің артынан барыңдар екеулерің. А? Сандық, сандықтасақ бола ма? Аша беріңдер. Е, кілт қайда? Мынаңдар. О, кілт бер. Диман, мен жақсы көретін әжелерім, Нубик. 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 Оқтас жоқ қой бірақ мына сандықта. Диман. Тыныш, тыныш. Қараңдар, достар. Маған жараса ма? Қараңдар, әдемі ғой, иә? Мен бас киім шеше көзім кішкене ғана көрініп тұр. Вообще қап-қара десем. Міне, достар, мен әдемімін. Мен қолымда мынандай қылышым бар. Әдемі қылыш бар. Әне үстінде киім жоқ. Кигіміз киім. Нубик. Е, киім киіп алшы, Нубик. Нуб, саған киім жарасады, Нуб. А, бүйтіп артпен барамын ғой көрініп. Мен профессионалмын өйткені. Мықты профессионалдар ғой білесің ба? Мынаның ішінде оқ бар ма екен сандығымыз? Қара, бүйтіп бүйтпен тұрып ашасың ғой сандық. Қара, бүйтіп тұрып аламыз да, тұрып аламыз да, сандықтан бүйтіп тұрып аламыз. Жүреміз, жүреміз, жүреміз да, сандық жүреміз. Достар, менің жақсы көретін ағаштарым өте көп екен. Йоу, достар, осымен байып кеттік. Достар, біз байыдық. Енді келесі Жамбо кете беремін. Ал, достар, мінекей, нуб, нуб пен екінші нуб, нуб пен нубик, достар, байыды. Көріп тұрсыңдар. Нуб киімдер тапты, осындай киімдер. Ал нуб, нуб, нубик, нубик киімдер тапты. Нуб та киімдер тапты, достар. Екеуі де аға тапсырмаларын орындап, осындай керемет киімдер тапты. Ал енді сәт. А, достар, біздің видеомыз аяқталды. Көріңдер, лайк басыңдар, арнаға жазылыңдар, комментарийға жазыңдар, достар. Барлықтарына пока. Сендермен бірге болған мен, Нубик, және де Нуб, және де Мен Жамбо. Барлықтарына давай, достар. Давай, давай, давай.